Республикалық қазақ аналары қоғамдық бірлестігінің мүшелері бас қосты. Қалалық мәдениет үйінде өткен шарада тасқыннан зардап шеккен көпбалалы аналарға қаржылай қолдау берілді. Сонымен қатар «Ана тағылымы» журналының тұсаукесері өтті. Айтып өтейік, қазір қоғамдық бірлестіктің ел бойынша 30 мың мүшесі бар. Оның 1000-нан астамы ақтөбелік. Мынау елімізде болып жатқан әртүрлі нәубетке қарсы бізде аналар қалыс қалмаймыз. Соның бірі Ақтөбе облысында болған су тасқынына байланысты қайырымдылық шараға ат салысқан болатынбыз. Міне республика бойынша және біздің Ақтөбе өңірінің барлық 12 ауданында қазақ аналар бірігіп, бар қолдан келген көмекті тілегімізді тілеп жатқан аналармыз, ұрпағымыздың келешегі үшін әрбір қазақтың, әрбір қазақстандық халықтың төтеннің түсіп шыққанына өз үлесімізді қосып жатқан еңбек ардагерлері, кезінде қоғамға қызмет еткен 40-50 жылдан астам еңбек еткен аналар осылай қызмет жасап жатырмыз.